Миллиондар қайда? Ақмола облысындағы Алексеев қауымның тұрғындары тіршілік нәрінен таршылық көріп отыр. Осыдан 2 жыл бұрын мұндағы су құбырлары жаңартылған, алайда құрылыс аяқсыз қалған. Оған республикалық қазынадан 360 миллион теңге бөлінген екен, әкімдік жауапсыз компанияны сотқа берді. Енді оның шешімін күтуден басқа амал жоқ дейді. Қазіргі таңда ауылда 200-ге жуық түтін бар. Тіршілік нәрі жергілікті тұрғындарға белгіленген уақытта ғана беріледі, ал соңғайда кейілерге су мүлдем берілмеген. Олар ауыз суды көршісінен алса, күнделікті тұрмысына қар суын пайдалануға мәжбүр. Қазіргі таңда орталықтандырылған жаңа құбырға тек 15 үй қосылған. 15 домов, они тоже питаются нелегально. Орталықтандырылған суға 15 үйде заңсыз қосылып отыр. Себебі құрылыс әлі аяқталған жоқ. Ал ол үйлерде су мүлдем болмағасын қосып берді. Енді мердігерлер осы айдың 10-ына дейін есептегішпен генераторды әкеліп орнатуы тиіс еді. Ол да жоқ. Сроки исполнения. Жұмыс толығымен осы жылдың маусым айында аяқталады деп жоспарланған. Жобалық сметалық құжатта кеткен қателіктерге тиісті компания кінәлі. Біз мердігерлерді сотқа бердік. Соттың шешімі шыққасын жұмыс жалғасады деген сенімдемін.